Ел тарихындағы ең ауқымды әрі бірегей Супер Бол спорттық реалити шоуы Алматыда кастинг өткізді. Іріктеуге 16 мен 25 жас аралығындағы 2000-ға жуық үміткер қатысты. Жоба Қазспорт телеарнасында эфирге шығады. Мақсаты теңбіл допты шыр үйретін шеберлерді анықтау. Таланттарды таңдауға арналған шоудың іріктеуіне жиналғандар аз болмады. Арасында республикалық теңбіл доп сайыстарында топ жарғандар да бар. Оле, оле, Супер Бол! Нуридин Темирханұлы ойнайтын команда бүгінгі іріктеуге түгел келген. Айтуынша кастингке тыңғылықты дайындалып, осы күнді тағатсыздана күткен. Бізге мынау жоба қатынады, бізге мотивация береді. Профессиональный футболист болғымыз келеді. Бәріміз кішкентай кезден бастап осы клуб бір командамыз алға баста ойнаймыз. Ұйымдастырушылардың сөзінше жобаның басты ерекшелігі формат мен жаңашылдығы. Мұндай шоу елімізде бұрын-соңды болмаған. Супер Бол ең алдымен жастарға қолдау көрсетуге бағытталған. Бұл жерде эмоция да бар, соның бәрін түсіреді. Бір-бірімен татуласқан кезде, бір-біріне травма жасаған кезде, біреу мысалы денсаулығы шыдалмауы мүмкін. Өйткені Талғарға барып, Қазақстан құрама командасының дайындалатын жерінде, базасында сол жерде дайындалады. Бұған енді қат денсаулық керек. Іріктеушілер тобы елімізге кеңінен танымал мамандардан құралған. Жас таланттардың қарым-қабілетін Самат Смақов, Давид Лория сынды кәсіби футболшылар бақылады. Сегодня это у нас заключительный кастинг. Бүгін бізде ақырғы іріктеу сайысы өтіп жатыр. 28-ші маусымда Жас Қыран стадионда финал өтеді. Қатысушылар бір-бірінен асып түседі. Арасында мүлдем футбол ойнап көрмегендер бар. Десе де таланттар біздің назарымыздан тыс қалмайды. Бұл шоу жастардың арманын жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Іріктеуден өткендер озық футбол базасында жаттығып, тәжірибелі бапкерлердің тәрбиесін алады. Кейіннен келісімшартқа отыруға да мүмкіндік бар. Финалдық матчқа отандық және халықаралық футбол клубтарының өкілдері шақырылады деп жоспарланған. Қуан Нұрақын, Ерболат Әлібек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.